Экспо ісіне қатысы бар Қажымұрат Үсеновке сот үкімі шықты. Қазына қаржысын жымқырды деп айыпталған Астана Экспо 2017 компаниясы құрылыс департаментінің бұрынғы басшысы 2 жылға бас бостандығынан айырылды. Енді ол жазасын жалпы режимдегі түзету мекемесінде өтейтін болады. Сондай-ақ сотталушының барлық мүлкі тәркіленіп, мемлекеттік қызмет пен жоғары шенді лауазымда жұмыс істеу құқығынан өмір бойына айырылды. Меру пресечения в отношении Усенова. Үкім заңды күшіне енген уақытқа дейін Үсеновке қатысты бұлтартпау шарасы үйғамақтан қамауға өзгертілсін, қамауға сот отырысы залында алынсын. Сонымен бірге бүгін Экспо ісіне қатысы бар тағы 11 күдікті жазаға тартылды. Оның төртеуі Үсеновпен бірге қамауға алынса, біреуі шартты түрде бас бостандығынан айырылды. Тағы екеуінің бостандығы шектеліп, қалған төртеуі 20 миллион теңгеден айыппұл төлейтін болды. Ал Аташұлы істің бас айыпталушысы Талғат Ермегияевке байланысты сот үкімі 2 күннен кейін шығады.